Сәлем, құрметті Хитбала Фэмили көрермендері. Сіздермен бірге мен Райм Уайс, және де менің ұлым Хамза Уайс. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Енді бала тәрбиесі жалпы бір ғана әкеге болмаса шешеге берілген мақсат емес. Ата-ананың екеуінің де міндеті. Сондықтан біз бөліп жармаймыз. Барынша бірге тәрбиелеуге тырысамыз. Енді мен ер адаммен де үнемі түзде жүргеннен кейін жалпы анасы үйде айналысады. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Енді бала тәрбиесіндегі ең басты қағида жалпы өзің шығар деп ойлаймын мен негізі. Өзің қандай боласың, балаң да сондай болады ғой. Сондықтан өзің ешкімнің ала-жібін аттамай таза жүретін болсаң, сенен сол балаң жалпы сол нәрсені сенен алады деп ойлаймын. Ең бастысы ата-анаға құрмет, енді балаға жүктелген міндеттердің бірі. Содан кейін ешкімнің ала-жібін аттамау. Жалпы адам деген атқа лайық болу. Балаларыңызға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Енді мен үйге келген кезде міндетті түрде балалармен ойнаймын, баламен бала болып ойнаймын. Сыртта жүргенде енді жұмыстамыз барлығымыз, бірақ үйге келген кезде міндетті түрде көңілімді балама бөлемін, балашағыма бөлемін. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Баланың дамуына ойыншықтардың әсері бар. Мәселен, жа пазл дейді. Пазл деген нәрсе баланың ойының ұшқыр болуына, ситуациядан шығуына үлкен әсерін тигізеді. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Енді біз арлы жағдай көріп бабынан аласынық деген ондай қағидамен жүрмейміз. Ойыншық алатын болсақ міндетті түрде келіншек екеуміз арнайы барып балаларға үйден дайындалып шығамыз, балаларды да дайындап шығамыз, осыны аламыз деген сияқты. Енді дүкендерден барып аламыз. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Сапасы міндетті түрде, бірінші сапасы. Себебі кейбір ойыншықтардың бала денсаулығына зияны да бар ғой. Сондықтан сапасына міндетті түрде қараймыз. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Ойыншықтың енді көзі қырағы адамға жалпы кез келген нәрсе бір көргеннен ә дегеннен бүйтіп ұстап көргеннен ақ білінеді ғой. Сапасы несі. Сондықтан сондай дәрежедеміз енді қарап айта алатындай. Балалық шақта не есте қалған ойыншығыңыз? Доп шығар. Есімде жоқ. Сол енді бірақ допқа өте жақын болдым. Балаларыңызбен бірге ойыншық ойнап көрдіңіз бе? Иә, ойыншық ойнаймыз. Пазл жинаймыз. Одан бөлек енді қазір Хамзаның өзі неге допқа жақын, өзі футболға жақын, сол үйде доп тебеміз. Бірге ойнайық. Мынау әуен қандай мультфильмнен алынған? Не солай? Маша медведь. Кого? Кімдікі? Маша медведь. Дұрыс. Слайм дегеніміз не? Слайм деген өзі ана не сияқты ғой? Бұл жарақ нәрсе ғой, қолды бүйтіп. Пластилиннің бір түрі шығар енді. Қолға жабыстырып, айналдырып деген сияқты. Қолдан жаңа нелер жасайтын. Мынау әуен қандай мультфильмнен алынған? Мен балалық шағым. Айтасың ба, мен айтайын ба? Айтшы сен айтшы. Айтайын. Айтайын. Ну, погоди. Тик-ток деген не? Сондай. Отсыретін платон. Плат жинайсың. Истео. Сырегендерді көресің. Лайк жинайсың ба? Еп, платон. Музыкалар шыға түшінен. Видео сүресің ба? Угу. Видео сұруды әрдене үйренген. Иә. Тик-токтың парашасын. Мен атымдан аштықта қызығын осы жігіт көріп отыр. Тик-токтың. Мен парашамның ішінің бәрі осы, видеосын бәрі осы. Хамзаның видеолары. Бала, тілі, бал. Хамзаның сүйікті тағамы. Пельмен. Пельмен. Хамзаның сүйікті ойыншығы. Сүйікті ойыншығы, так, доп шар. Машина.
Хамзаның сүйікті мультфильмі. Қандай мультфильмдер бар еді? Мен мультфильмге шошқақпын негізі. Маша Медведь. Хамзаның сүйікті ертегісі. Так, сүйікті ертегісін. Оны анасынан сұрау керек ау деймін. Анасы екеуі жақсы бұл ертегі мен дейді. Мақтағыз. Хамзаның сүйікті түсі. Жасыл шар. Жасыл. Жасыл. Хамзаның ең тәтті сөзі. Әке. Кел балалар оқығанды көңілге классмен оқысаңыз балалар шанаша жағылар. Тілеген алдынан зейнеқ табылар. Хамзаның үйдегі жақын досы. Үйдегі жақын достары анасы, әжесі, көкесі, бауырлары. Бауырларым Ахмет Мұстафа. Хамзаның көп тыңдайтын әні. Менің әндерім деп айтқан шығар бір Хамза, бірақ орысша әндерді де тыңдайды үйде. Миягидің әндерін тыңдайды. Сосын тағын да әндерін тыңдайтын еді. Райым Артурдың әндерін тыңдайды. Әкем мені тағы орысша әндер білем. Орысша да-да-да. Между нами праба да-да-да. Кара да-да-да-да-да. Я сказала, ти сюда, это сказала да-да-да. Между нами праба да-да-да. Кара да-да-да-да-да. Я сказала, ти сюда, это сказала да-да-да. Хамзаның ең көп айтатын сөзі. Ахмет шар. Ойнайық жүріндер деп айтам. Хамза бос уақытын қалай өткізеді? Бос уақытын үйде, енді мен қасында болсам екеміз доп тебіп ойнаймыз. Үйде доп тебеміз. Інілеріне қарайды. Бәрі кетқалыңыз бару. Екі бауырыма қарайым, қан қорылам соларға. Менің отбасым. Құрметті достар, енді біз Хамза ұлым екеміз, менің отбасым деген сурет салайын деп жатырмыз. Кеттік бі, Хамза? Бастаймыз ба? Әл. Мұны тұстауын. Алла. Біз енді суретке жалпы шорқақтауымыз дегенмен де болмасаң да құсап бақ дейді. Құсатып көрейік. Мен аттарын салам. Сен суреттерін салшы. Давай, мен үйді салай бейтіп. Үй салуы болмай ол. Үй салуы болмай мен қалай еді өзі? Әкелші салып берем. Сен салай бірес оған. Бұлай меді? Жазылмай атыр ол дейін. Мәсалшы, үйді қалай салатын, өмін қалыппын мен. Үйдің сөретін қолай салады. Мынау енді жаңа айттым ғой, болмасаң да ұқсақ бақ деп, жалпы суретке о бастан мен жоғаймын. Бірақ дегенмен де енді сіздерге түсінікті болу үшін салдық. Мынау біздің кішкене үйіміз, мынау көлігіміз, және де біздің осы үйде тұратын үйдегі адамдар, яғни менің анам, менің туған ағам тұрады үйде, мынау мен, мынау келіншегім, және де біздің үш баламыз. Осы. Хамза, не салдың, сен көрсет енді. Хамза мама, папа деп жазып қойыпты, және де көліктің суретін салған. Осы? Пайдалы кеңес. Енді пайдалы кеңес сіздерге енді мен былайша айтқанда отбасылық өмірде енді әзірше асарымызды асап, жасарымыз жасаған жоқпыз дегенмен де енді біздің алдымызда кездесіп атқан тосқауылдар, не бір жағдай проблемалар, ол кез келген отбасыда кездеседі. Солардан біз енді сүрінбей өттік деп айта аламын.
мәселен, үйде ерлі зайыптылар жаңадан үйленгеннен кейін міндетті түрде адамның мінезімен кішкене арпалыс пайда болады. Яғни екі түрлі психология, ол бір бағытқа қарау, ол біраз уақытты талап етеді. Сондықтан алғашқы 2-3 жыл жалпы ерлі зайыптылар үшін бір сынақ жылы, өте кішкене қиын жыл деп айтсам, қателеспеген болар едім. Сол жылдарда төтеп беріп, бір-бірін дұрыстап түсініп кететін болса, ертең Құдай қаласа бақытты бал ғұмыр кешеді деп мен өз басым сенемін. Одан бөлек енді ертең 1-2 жылдан кейін отбасыларыңызға бала келіп жатса, баланы да тәрбиелеу үлкен психология, үлкен кәдімгідей саясат, былайша айтқанда. Сондықтан баланы тәрбиелеудің өзі үлкен бір саясат, сондықтан ол да оңай шаруа емес. Мен айтар едім, негізі бізді кезінде бабаларымыз айтып кеткен ғой, әкеге қарап ол өсер, шешеге қарап қыз өсер. Яғни бала шаға ол әке шешеге қарап өседі. Қанша жерден сіз жаңағыдай мықты білімді болыңыз, бірақ бойыңызда сол нәрсе балаңызға дарымаса, яғни сіз сол бойыңыздағы нәрсені көрсете алмасаңыз, яғни бұл отбасыңызда сіз қандай кейіптесіз, сол кейіпті ертең балашаға сол кейбін киеді, былайша айтқанда. Сіздің психологияңыз, сіздің жүріс тұрысыңыздың барлығы балаға 100% жұғады деп мен сенімді түрде айта аламын. Мен өз опытымда оны көрем. Мен талай шалыс басқан кездерім болды баламға айтылайтын. Жақсы нәрселер жасасам да баламға айтылайды. Қазір енді барынша жақсы нәрселерді жасауға тырысамыз. Балаңды түземе, өзіңді түзе деген сол қанатты қағидаға мен сүйенемін. Сіздермен бірге болған мен Райм Уайс, және де менің ұлым Хамза Уайс. Сау, саламатта болыңыздар.